Е, подкаблучниктер, қалайсыңдар, е? Домашний питомцы. Кеше қайда жүрсіңдер? Адам сияқты шақырдым ғой сендерді баняға. Кеше просто тамағым ауырып, температура көтеріліп кетті. А чё, қазір пиво ішіп тұрсың онда? Е, сен ше, дәу? Е, мен кеше машинамен барғым келген. СТО-ға барсам, істемепті әлі. Енді біздің үйден баняға дейін таксидің қанша ақша алатынын білесің ғой. Ақшаң да жоқ па сонда сенің? Қанша жұмыс істейсің, ақшаң бәрі әйеліңде ғой, слабый. Иә, оның карточкасын да әйелі ұстайды ғой. Қойшы, сен чё, а? Е, мен балаларымды садиктен алып кеттім, жүріп қалдым сосын. Балалар ночной сменада садикқа бара ма или го-го билей ма түнде? А чё, сен түнгі 10 дедің ба, не? А, мен таңертеңгі деп жүрмін ғой.